Сәлем, біз бүгін күнделікті таңғы жаттығуымызды жасаймыз. Немесе кеттік. Басымызды 1, 2 және алдыға қайналдырамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі қолымыздан сөйлеу жаттығуларын жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі белімізбен қолымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі белімізді айналдыру жаттығуын жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бүгін біздің үйде жасалған қолөнерлермен танысатын боламыз. Достар, не бұл біздің үйде жасалған қолөнерлердің бірі. Бұның барлығын менің мамам өз қолымен тігіп жасаған. Мен бос уақытымда осы іспен айналысқанды ұнатамын. Көбінесе мамамның қасында отырып, көбінесе осы істі үйренемін. Достар, бұл затты да мамам өз қолымен жасаған. Бұл ет табағының астына қойылатын зат. Ал бұл құрақ көрпе. Бұл құрақ көрпені де мамам өз қолымен құрап жасап тіккен. Достар, маған бос уақытымда видеоға түскен және видео монтаждаған қатты ұнайды. Біздер жолдас екеуміз видеоға фотоға түсіреміз. Аңсаған бос кездерінде, бос уақытында осы видеоға түсіруді үйреніп, әрі қарай өзі алып кетеді деген ойдамыз.